Төмендегі қызыл подписаться кнопкасын басамыз, әйтпесе ана біреу жігіт сияқты жерде жатасыңдар. Давайте, төмендегі қызыл подписаться кнопкасын басыңдар. Мына супергеройлардың киімін не істесем болады екен, а? Сатып жіберсем бе екен, әлде үстіме киіп алып, площадьқа барып, адамдармен фотоға түсіп, ақша жаратсам ба екен, а? Не істесем екен? Так, маған біреу телефон соғып жатыр ма? Так, кім екен, қарап жіберейікші. Мәссаған, бұл деген Бәсеке ғой соғып жатырған. Алло, Бәсеке, қалайсыз? Тыңдап тұрмын, айта беріңіз. О, Джонни, менде бәрі жақсы. Джонни, саған өте бір маңызды тапсырма бар. Біздің қалаға үлкен құбыжық келіп, адамдарды қырып жатыр. McQueen! McQueen! Oh, what's that? Now, I ain't got no clue. I found it in some weird swamp hut. Ол құбыжықтың аты Веном екен. Сол құбыжықты сен ұстап, оның көзін құрту керексің. Әйтпесе ол деген бұл қаланың барлығын тас-талқанын шығарып, адамдардың барлығын қырып тастайды. О, Бәсеке, жарайды, айтсаңыз болды ғой, маған жіберіңіз, қай жерде ол монстр? Барып оның мықтылап тұрып сазайын берейін. Мәссаған, Веном дейтін монстр дейді. Ол монстр не істеп жүр біздің қалада, түсінсем бұйырмасын, мына монстрлардың бәрі пәле болды ғой. Косой қайда екен? I don't do the most, but I do it. Так, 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 95 құйсам ба екен, әлде 92 құйсам ба екен, а? Не істесем екен? Так, маған біреу телефон соғып жатыр ғой, Джонни ғой. Алло, Джонни, қалай жағдай, жақсы ба? Не болып қалды? Алло, Косой, жақсымын, өзің қалайсың? Косой, саған бір әңгіме болып тұр еді. А, Джонни, айта бер, тыңдап тұрмын, любой әңгімеңді тыңдаймын ғой мен сенің. Че там, тыныштық па әйтеуір? Тыныштық болса болды ғой ең бастысы. Айта бер, Джонни, тыңдап тұрмын сені. Косой, короче, екеуміз орындайтын бір маңызды тапсырма бар, сенің көмегің Керек. Қазір қайдасың сен? Біздің үйге келе аласың ба? Джонни, без проблем, қазір барам, мен заправкедемін. Қазір келем, Джонни, күте тұр. Мәссаған, не болып қалды екен, а? Тыныш па екен, қазір көреміз. I don't do the most, but I do a lot. Coming in. Yeah, coming in hot. Just like the Оу, оу, Косой, е, жайлап айдасайшы, адамды өлтіресің ғой, басың істей ма сенің? Е, Джонни, салам алейкум, қалай жағдай? Джонни, че там, тыныштық па? Не болып қалды, Джонни? Косой, в общем, тыныштық болмай тұр. Жағдайымыз қиын. Мына біздің қаламызға, біздің отанымызға, біздің елімізге қауіп төніп тұр, Косой. Біздің қаламызда құбыжық жүр. Құбыжық. Құбыжық дейсің ба, Джонни? Ол қандай құбыжық? Оның есімі Веном. Веном дейсіз ба? Ё-моё, Джонни, ол деген супергеройдағы Веном ғой. Оны біз қалай өлтіреміз, Джонни? Косой, уайымдама, менде мықты бір идея бар. В общем, Косой, екеуміз осы супергеройлардың ішіндегі бір киімді таңдап алып, мықты қару-жарақтарымызды алып, оны өлтіреміз. Йо, Джонни, идеяң мықты екен. О, Джонни, е, қалай, маған жақсы үйлесіп тұр ма ана Флэштің киімі? Е, Косой, нормально, саған жақсы болып тұр. Маған қалай, мына Человек Пауктың киімі нормально ма? Е, Джонни, саған да мықты үйлесіп тұр. Е, Джонни, енді не істейміз? Косой, в общем, сен көлікті айда, екеуміз барып оны табайық. I'm coming in hot. Е, Джонни, е, ана Веном бізді өлтіріп тастап жүрмей ме? Ой, Косой, уайымдама, бізде деген мықты қару-жарақтар бар ғой, қазір біз ол Веномға көрсетеміз. Е, Джонни, болды ғой онда, қару-жарақтарға сенеміз ғой. Coming in. Мен сендерге барлығыңды өлтіремін, бері келіңдер. Барлықтарыңды жеймін сендер, бері келе. Нәса, қашпаңдар, бері келіңдер, нәса. Ка мен сендерге көрсетем менің күшімді. Мә саған, е. Мә саған. Бері келіңдер, е, қашпаңдар, мен сендерді босқа ұстап аламын, е. Косой, ана жақта адамдардың айқайлаған даусы естіліп жатыр ма, бір нәрсе, тездетіп айдасы. Е, Джонни, барынша тез айдап келе жатырмын ғой мен деген. Косой, әне көріп тұрсың ба, оны машинамен қағып кет. Иә, иә, Джонни, көріп тұрмын, қазір мен оны машинамен қағам, көрсетемін оған. Бол, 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 Косой, тездетіп қаруларды ал, тездетіп қырамыз оны, бол, өлтірейік. Уа, Джонни, мынау өлмейді ғой, е, Джонни, ей. Ата бер, Косой, тоқтамай, ата бер. Мә сендерге. Ох, е, Косой, абайла, анау дейтін атып жатыр, Косой. Е, Джонни, е, мен оған бомба лақтырам. Мә саған, құбыжық. Мә саған, құбыжық, өл. Осылайынан өзімнің Поршемен езіп езіп тастайыншы бұл құбыжықты, мынау өлмейді ғой, е, Косой, көрдің бе? Е, Джонни, өлмейді мынау деген. Косой, давай, давай, оны машинамен езе бер. Қазір өлтіреміз біз оны деген. Қазір көрсетеміз оған біз деген. Давай, давай, Косой, баса бер, Косой, тапи, тапи, газуй, газуй, давай. Е, Джонни, болды, жеткілікті, оқпен атай әрмен қарай. Ата бер, Косой, давай, давай, тоқтама. Қап, Джонни, мынау деген қасымда тұр менің деген, мынау деген өте үлкен алып қой, кәмен оған молотовты лақтырайыншы. Көрейік, ол өртене ме екен. Мә саған, құбыжық, мә саған, мә саған. Осылайынан толтырып лақтырып тастаймыз, мә саған, құбыжық, мә. Мені өлтіре алмайсыңдар сендер. Мә саған, құбыжық. Мә саған, қазір мен оны өлтіремін. Мә саған, осылайынан РПГ-мен өлтіріп тастау керек еді баяғыдан бері. Мә саған. Уф, әрең дегенде өлтірдік қой мұны құбыжықты. Мә саған. Тағы бір рет атып жіберейін. Осы жеткілікті болу керек. Уф, әрең дегенде өлтірдік қой мына Веном деген. Йо, тілін қарашы, тілі деген ұп-ұзын салақтап тұр ғой кәдімгідей. Йо, шаршатып жіберді ғой мұны Веном деген. Е, Дженни, кәдімгідей шаршатып жіберді бұл Веном деген бар ғой мені деген. Әрең дегенде өлтірдік қой, бұны енді айдалаға апарып өртеп жіберу керек, Джонни, әйтпесе ол деген тіріліп кетеді. Ал міне, Косой, тауға да келдік. Қазір бұл құбыжықпен мәңгілікке қоштасамыз. Біздің елімізге келгеніне ол өкінетін болады. Давай, Веном, сау бол, қош бол.